Түркі елдері басшылары тағы да бас қосты. Бұл жолғы кездесу Самарқандта өтті. Саммитте сөз сөйлеген Қасым-Жомарт Тоқаев елдердің территориялық тұтастығы мәселесін көтерді. Біріккен ұлттар ұйымы жарғысында көрсетілген қағидаларды қатаң сақтау керектігін айтты. Осы арқылы Қазақстан Ресейдің қазіргі позициясын қолдамайтынын анық көрсеткендей болды. Өзге елдің аумағын басып алып, заңсыз референдумдар арқылы территорияларды бөлшектеу әрекеттерін біздің тарап құп көрмейтіні белгілі. Осы жиында Қазақстан президенті мұны ашық айтты. Одан бөлек осы соғыс басталғалы Қазақстан өзге транзиттік бағыттарды іздей бастағанын білесіз. Ең тиімдісі қазір Транскаспий халықаралық көлік дәлізі болып отыр. Қазіргі алмағайып кезінде транзит көлік коммуникациясының әлеуетін арттыру және оның мүмкіндігін барынша пайдалану аса маңызды. Себебі біздің мемлекеттеріміз батыс пен шығысты, солтүстік пен оңтүстікті тікелей байланыстырады. Бауырлас үш ел, яғни Қазақстан, Әзербайжан, Түркия арқылы өтетін Транскаспий халықаралық көлік дәлізі соның жарқын мысалы. Сондықтан біз көлік логистика саласына ерекше мән береміз. Соңғы 15 жылда Қазақстан осы саланы дамытуға 35 миллиард доллар қаржы бөлді. Біз көлік бағдарын көбейтуге және логистикалы өзара ықпалдастыруға мүдделіміз. Сол үшін 2025 жылға дейін тағы 20 миллиард доллар инвестиция тартуды көздеп отырмыз.